Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге Бекзат. Бүгін мен жеңіл әрі тез дайындалатын салаттың түрін сіздермен бірге жасайтын боламын. Ол үшін видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге керегі огурцы. Огурцыйдың осылай артық жерін кесіп алып тастап, ортасынан бөліп, қиғашынан тураймыз. Аз ғана заттардан және де қол жетімді заттардан жасалатын осындай салатты сіздер де жасап қараңыздар. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Помидорымызды дәл осылай артық жерін алып тастап, ортасынан бөліп, қиғашынан осылай турап қосамыз. Ендігі кезекте осындай 2 редисканы қоссаңыздар болады, немесе қоспасаңыздар да өз қалауларыңыз. Енді мен қазір аскөкті турап қосатын боламын. Бұл жерде салатовый листті қоссаңыздар болады. Мен бірақ бұл жерде аскөкті пайдаландым. Енді осының үстіне асылған 2 жұмыртқаны қосатын боламын. Енді мен кішкентай банкідегі осындай жүгеріні бетіне қосамын. Және де барлығын қосқан жоқпын, түбінен алып қалдым. Дәміне қарай тұз себеміз. Одан кейін майонез қосамыз. Осылайша барлығын қасықтың көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Осылайша мінекей біздің күнделікті тағамға қосып жеуге арналған салатымыз дайын болды. Сіздер де жасап, отбасыларыңызды қуантсаңыздар болады. Витаминге толы салат, пайдалы салат. Сондықтан жасап қараңыздар. Менің рецептім сіздерге ұнап жатса, каналыма тіркеліп қойыңыздар, комментарий, лайк қалдырып, және де қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Алдағы уақытта рецепттерімді жіберіп алмас үшін каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Бекзат. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.